Ақтөбеде 10-ға жуық әлеуметтік нысанның құрылысы тоқтап тұр. Облыс орталығында 1000 орындық мектеп, туберкулезден емдейтін аурухана және жеңіл атлетика кешенінің құрылысы басталған. Бірақ жарты жолда тұралап қалған. Миллиардтаған бюджет қаржысы жұмсалған нысандардың бүгінгі жайын тілшілерімізде көріп қайтқан еді. Бізде көрейік. Жақында ғана Есет Батыр атауы берілген Ақтөбенің бұл аумағында соңғы 10 жылда құрылыс қарқынды. Түрлі мемлекеттік бағдарлама аясында ондаған көп қабатты үй тұрғызылып, халық саны да артып келеді. Сәйкесінше, балабақша мен мектеп сияқты әлеуметтік нысандарға сұраныс жоғары. Алайда 4-ші шағын ауданы балалары үшін таяқтастам жердегі мектепке қатынау арман болып тұр. Міне 19 дом бар, міне 23 аналы дом. Енді бұл жерде халық саны көп, балалар да көп. Ал осы жерде местолар, мысалға, ана жерде, так, екінші микроайын бар, сол жақта оқиды балдары. Одан қалды, сыймағаны, аняқта Қызылжарда мектеп бір, сол жақта оқиды. Ошын, қатынау, е, қатынау, қиын ошын, жалпы. Ал мектеп тұр дәл қасымызда, бірақ білмеймін де. Көшіп келгеніме 2 жыл болды осында. 2 жыл солаймен тұр әлі. Мына балдарға обалы болды ғой. Қыстың күні әсіресе, ана неге барады? Микрорайон қала сосын мына неге Қызылжарға. Қыстың күні күтей сәбилер соған барып жүр. Енді мына школды білмеймін қашан оның нететін. Тіпті дыбыс жоқ. Біз ана 23 подъезде көп белгі оқа баратындар. Менің де балам бар, тағы бір қызым бар. Мынан асса жақсы болар. Бұл мектептің құрылысы туралы осыдан 2 жыл бұрын облыс басшысы жариялаған болатын. Құны шамамен 1,5 миллиард теңге. Үйдің іргесінен білім ордасы ашылады деп тұрғындар да бір жасап қалған. Алайда қабырғасы көтеріліп, шатыры жабылғаннан кейін жұмыс тоқтап тұр. Қазір басында күзетшіден өзге ешкім жоқ. Облыстық құрылыс басқармасы өкілдері мердігерге пандемия мен одан кейінгі материал бағасының шарықтауы қолбайлау болды деп түсіндірді. Қазіргі таңда бұл мектептің ішкі жұмыстар қалды, жаңа отдел ішінде жұмыстар, сырлау актив жұмыстар қалды. Сонымен қатар даласын жаңағы абаттандыру қалды. Осы 1 сентябрьге пайдалануға берем деп отыр. IT мамандардың басын біріктіретін орталық құрылысы да жарты жолдан тоқтаған. Осы маңға жоспарланған жеңіл атлетика кешенінің іргетасы да құйылмапты. Әкімдік өкілдері бұл нысандарға бюджеттің бір тиын қаражат жұмсалған жоқ деп сендірді. Демеушілер есебінен кесек қаланған. Алайда жомарт мекемелер қаржы бөлуді тоқтатқан соң республикалық бюджеттен қолдау күтіп отыр. Онда да IT орталығының орнына зияткерлік және киберспорт түрлерін дамытуға арналған кешен тұрғызылады. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттарымыз дайындалу үстінде. Осы алдағы тамыз 42 айларында жобалық сметалық құжаттарымыз аяқтасақ, осы биылғы жылы бастап келесі жылы аяқтауға қаржат бөлінуіне байланысты құрылысы жүргізілетін болады. Орта жолдан айнып қап құрылысы тоқтаған тағы бір нысан денсаулық сақтау саласына тиесілі. Өкпенің құрт ауруына шалдыққан жандарды емдейтін жаңа 400 орындық аурухана 5 жыл бұрын басталған еді. Қазір мұнда жартылай қаланған ғимарат пен әр жерде кірпіштері ғана шашылып жатыр. Себебі жобаны зерделеген мамандар заманауи талаптарға сай емес деген шешім қабылдаған. Мәселен, ересектер мен балалар бөлімдері дербес емес. Аса жұқпалы науқастарды оқшаулауға арналған бокс бөлмелері ескерілмеген. Тіпті бірқатар медициналық құрылғылар да бастапқы жоспарға енбеген. Сондықтан жоба қайтадан жасақталуы тиіс. Алайда нысанға тапсырыс берген денсаулық сақтау басқармасы қазір туберкулез диспансерінен бас тартып отыр. Себебі бұл дерттің өңірдегі жұқтыру көрсеткіші 23%-ке азайса, науқастардың көз жұмуы 27%-ке түскен. Бүгінде инфекциялық аурулармен күрес орталығы маңыздырақ дейді. Герпетическая инфекция дейді, сонымен қатар цитомегалай вирустық инфекциялар, COVID-19 инфекциясын айтпағанда осындай вирустар көбейіп бара жатыр. Бұл науқастарды емдейтін арнайы бізде жағдайлар болу қажет, яғни де бөлек-бөлек бокстар талап етіледі және де бұның желдету жүйесінің ерекше болу қажет. Аурухананың салынуы бізге қазіргі кезде маңызды сұрақтардың бірі болып тұр.
Айтеке би мен Мұғалжар, Қарғалы, Ырғыз аудандарында дене шынықтыру кешендерінің құрылысы бітпей тұр. Әкімдік өкілдері мердігерлердің немқұрайлығымен жүктелген міндетке атүсті қарағандықтан тұрғындар сарыла күтуге мәжбүр дейді. Материал құнының шарықтап кетуінен де жаңадан есеп-қисап жасауға тура келген. Құрылыс қаражат қайта есептелгеннен кейін жанданады. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.